Ассалаумағалейкум, брат. Уағалейкум. 1000 теңге немесе тапсырма. Тапсырма? Қандай тапсырма? Өте оңай, саған тем более оңай болады. Давайте тапсырма. Да, 1000 теңге алмайсыз? Жоқ, 1000 Жоқ, теңге. онда тапсырманы таңдасаңыз, бізге өлең айтып беру керек. Өлең айта алмаймын. Айта алмайсыз ба? Ана артыңыздағы не? А, скрипка ғой. Скрипка. Жақында 7 қыркүйек Мирас Жүнісовтің концерті болады. Соған үш өлең скрипкамен ойнап берсеңіз, 10 000 теңгені тапсырма орындаған үшін қазір береміз. Давайте Да. попробуем. Давайте. Есіміңіз? Азамат. Азамат мырза, бізде сразу оплата. Скрипка ойнап жүргеніңізге қанша жыл болды? 6 жасымнан бері. 6 жасынан бері. Қандай өлеңнен бастаймыз? «Зымыран» деген өлең. Вау. Не деген орындау, мә, мурашки кетіп жатыр менде уже. Сіздерге қалай, достар? 1-ден 10-ға дейін бағалап кетіңіз комментарияда. Егер де осы видео 1 миллион просмотр жинайтын болса, Азамат мырзаға концертке тегін билет беремін, а? Сіздердің қолдауларыңыз арқасында мен Мирас Жүгінісовтің концертіне тегін кіре аламын. Сіздерден қолдау күтемін.